Hazırkı tañda türlü oqıs oqiğalar orın alıp, jarakat alıp jatamız. Osı meselenin anıqqanığın bilu üşin hirurg dargerdi şaqırğan bolatınbız. Amansızlar ma, qımbatlı telekörermen, Aqtöbe arnasının tikelei eferinde er särsenbi jäne juma kündöri saat 12:00-де sizlerdi asığa kütetin Желдер 103 бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Айбану Байна және шығармашылық техникалық тобы жұма. Жаңа айтып өткеніміздей, неше студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Дәрігер-хирург Байышев жоғары медициналық колледжінің оқытушысы Есенғазы Нұрлан Ізденұлы. Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Армысыздар? Қалдарыңыз қалай? Ел аман, жұрт тыныш па? Рахмет. Өзіңіздің көңіл-күйіңіз қалай аға? Жаман емес. Бүгінгі мына қасиетті жұма күні қабыл болсын. Яғни дұға тілектеріңіз, баталарыңыз, намаздарыңыз, тілектеріңіз бәрі қабыл болсын. Рахмет. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөмірі және қаламыздың коды 871-32. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдасаңыздар әбден болады. Енді жаңа айтып өттік қой, енді қазіргі уақытта жарақат түрлері көбейіп бара жатыр. Соның ішінде ең кездесетіні қайсысы? Содан басайықшы әңгімемізді. Түрлі оқыс оқиғалар орын алып, жиі орын алып. Негізі жарақаттардың көбі жол көлік оқиғасында болады. Машиналар жаңағы бір-бірімен түйісіп, не жаяу одан қағып кету, өздері аударылып қалу. Көбіне жаңағыдай аяқ қолдар сынығы, бұғана сынығы, бас жарақаттары, әртүрлі жаңа сол сүйектердің сынығы, қысылып қалу, үзіліп қалу, кесіліп қалу, шабылып қалу, олай айтқанда шауып тастау, сыланған жарақаттар, ашық, жабық жарақаттар кездеседі. Соның ішінде ең жаңағы қауіптісі ол клиникалық өлім кездесіп жатады. Жол көлік оқиғасы енді осы соңғы жылдар көбейіп кетті. Оны айтуымыз керек, қазір өзекті мәселе. Дүние жүзі бойынша да енді жол көлік оқиғасы бар ғой, бірақ Қазақстан басқа елдерге қарағанда 4 есе көп екен статистика бойынша. Сол жол көлік оқиғасы көбейіп кеткендіктен осы үкімет үлкен жаңа шара қолданып жатыр. Ол деген мынау денсаулық сақтау министрі, білім беру министрі, сосын сіздер ақпарат министрі, содан кейін жаңағыдай ішкі істер министрі, сол бәрі бірігіп үлкен ауқымды жаңағы қазір бағдарлама қабылданды, сол бойынша жұмыс жасап жатыр. Былай айтқанда білім беру жағынан мына мектептерде диктанттар, шығармалар өткізу, денсаулық сақтау жаңағы саласы осындай лекциялар оқып, мысалы таксистердің оқитын жерлеріне, жалпы халықтың көп жиналатын жеріне үгіт насихаттар жұмыстарын жүргізу, мақалалар беру, сан бюллетендер шығару. Енді мынау полиция тарапынан жаңағы машинаның жаңағы аптечкілері бар ма машинада, тексеру жүргізеді. Сіздер енді болса да осындай ақпараттар бересіздер ғой. Жұмыстар жүріп жатыр, бірақ жаңағыдай көбіне осы жаңағы водительдердің көбі енді 100% деп айтпай ақ қояйық, бірақ көбі сол арақ ішкеннің кесірінен болады. Енді ол дәлелденген нәрсе, неге десең оларды жаңа авариядан кейін тексереді ғой, сол тексергенде көбі сол арақ шараптың кесірінен болып отыр. Арақ шарап ішкен адам ол рөлге ие бола алмай қалады, өзіне жауап бере алмай қалады ғой. Сондықтан осы жағынан кішкене қатаң тәртіп керек сияқты негізі. Түсінікті. Енді жаңа жол көлік апаты жиі кездесіп отыр иә қазір өңірімізде. Соған байланысты жедел жәрдем келгенге дейін алғашқы көмекті қалай көрсету керек, не істеуіміз керек? Иә, негізі оны кез келген адам білу керек. Дәрігерге деген көмекті кез келген адам өзін өзі көмек бере алу керек. Біріншіден, екіншіден бір біріне көмек беру керек. Жаңағы байбаламға салмау керек секілді. Иә, бірінші енді адам сабырлық сақтау керек қой, қалай болғанда да сабыр сақтау керек. Соның ішінде жаңағы мына машинаның ішінде аптечка болады, денсаулық сақтау министрі бекіткен аптечка болады. Соның ішінде 30 шақты дәрі бар, ең қажет деген. Сол дәрі дәрмектерді таксист те болсын, адамдар болсын оны қолдана білу керек. Ең бірінші бұл жерде бұл мынау травма деп айтамыз ғой енді. Жарақат алған кезде ең бірінші бұл қан тоқтату. Өз адамда 5-6 литр қан болса, сол қан ағып кетпеуін қарау керек. Енді бұл жерде қан
жаңа капиллярдан қан кету дейді, венадан қан кету дейді, артериядан қан кету дейді, ішкі органдардан қан кету дейді. Енді ішкі органдарды оны адамға көрінбегесін білмейді, оны жаңа қан қысымын өлшеу арқылы біледі. Сосын ауырсыны байланысты енді сол қатты жаңағы соққыға байланысты жобалайды ғой. Пульстен білуге болады деген сияқты. А капиллярдан қан кету деген ол жаңа мысалы жырып кеткен жер өзін-өзі тоқтайды. Оған жаңағы таза жаңа асептикалық таңғыш салса болады. Венадан қан кету ол былай суық-суық ағатта тұрады. Я оны да жаңағыдай жақсап қаттырақ байлап тастаса, ол қан тоқтайды. Бұл жерде ең қауіпсіз жаңа артериядан қан кету дейді, ол жаңағы былай айтқанда атады жаңа. Фонтан сияқты дейді, бай ол қанды күшпен атады. Енді оны тоқтату үшін ең бірінші қорықпай, сол мына қанатып атқанда көбі қаннан қорқып кетеді. Ол жерде қорықпау керек. Бірінші бару керек, сол қан атып атқан тамырдың үстінен бүйтіп баса салу керек. Тамырдың үстінен. Мысалға мынандай көрсетіп жіберейін. Мысалға мынау қол болатын болса, міне қол. Мына жерде мысалы қан атып атса, қан атып атса. Мысалы мынау тамыры міне. Осының үстінен саусақпен бір баса салса болды. Міне бұл осының болды, осыдан тоқтайды. Саусақпен баса салса тоқтайды. Содан кейін жаңағы содан кейін керек нәрселерді дайындау керек. Не керек бұл жерде? Бұл жерде керек жаңағы бірінші жаңа жүгіт керек. Сол аптечкінің ішінде жүгіт болады. Енді жүгіт болмай қалған жағдайда оған жіп, мына үремен, жаңа әртүрлі жаңағындай мысалы орамалдарды қысып байлайтын нені қолдана болады. Енді оны байлаған кезде жаңағы жалаң қолға байлауға болмайды. Жалаң қолға байлауға болмайды. Бұл жерде жаңағы киімнің сыртынан байлау керек. Не болмаса жаңағы орамал бірдеңе орап жіберу керек. Оны байлағанда былай қатар-қатар байлау керек міне. Бірінші, екінші бүйтіп қатар түсу керек. Үшінші. Содан кейін бір-біріне байлауға болады. Не болмаса кейбір жаңағы жүгіттер болады. Білетін ілмешегі болады, не ілгегі болады. Сонымен жаңағыдай бекітіп тастау керек. Сол бекітердің алдында бұл жерге қағазға уақытын жазу керек. Несен бұл жаңағы қысып байлап тастағаннан кейін мына қан атып жатқан қан тоқтайды ғой. Қол аздап бозарады. Яғни жерде пульс болмайды. Сол белгісі қан тоқтағанын. Содан кейін жаңағы енді мына қан атып жатқан жерге асептикалық жаңағы таңғы салып тастайсың. Мынаны байлардың кезде жаңағы қағазға уақытын жазу керек. Мысалға жаңағы 12 бүйтіп 00 деп қағаздың ішінде жаңағы ат жөнін жолдамасын бәрін жазып сондай көрінетін қылып мысалы 12:00 деп мысалға уақытын жазып қою керек. Несен жаңағы қыстың күні жаңағы бір сағаттан жаздың күні 2 сағаттан аспау керек. Егер де бұл одан артық ұстаса бұл ірзеңкімен қысып тастаған нәрсе ғой. Енді байлап тастаған нәрсе мына қолды біз аяқты өлтіріп алуымыз мүмкін. Сол жақындаған уақытта бұны қайтадан шешіп бір сағат көлемі екі сағат. Екі сағат тан артық ұстауға болмайды. Енді жол ұзақ болса, жол болмай қалса, машина болмай қалса жаңағы онда бұны деген жаңа бір сағаттан асып баратса, мысалға бұны шешу керек. Сосын мына қанның атқанын қайтадан қарау керек. Қан атып жатқан қайда қайтадан саусақпен басып тұру керек. 15-20 минут демалту керек. Қолды. Қол демалып, көгергеннің бәрі кетіп, қол демалғаннан кейін қайтадан бұрынғы жерден байлауға болмайды. Сәл жоғары не сәл төмен. Қай жерде орын бар, сол жерден байлау керек. Қайтадан уақытын, мына уақытты сызып тастап, қайтадан жаңағы айтқандай уақытын қайтадан жазу керек. Бұл енді аяққа да қолға да осы жүгітті салып оны біздер жаңа мысалы водительдерге мына оқып жатқан жеріне барып курстар өткізіп осыны үйретеміз. Бұны енді әрбір адам білу керек. Несі ол аптечка ішінде бар ғой. Аптечка боласын. Әрбір мекеменің өзінің медсестрасы болады. Солар үйрету керек. Қазір енді әр жерде курстар жүріп жатыр. Тегін курстар жүріп жатыр. Соның бәріне деген осы мына водительдер осыны өздері үйреніп алып сосын осыны білсе адамдар бір бірін үйретсе қан сырап адам жаңағыдай қайтыс болмайды. Ең бірінші. Екінші ол сынықтар. Сынықтар ашық болуы мүмкін, жабық болуы мүмкін. Сосын енді сынық сынған жері ол енді жаңағы қытырлап білінеді. Қытырлап адамның өзі де сезеді. Или болмаса жаңағы қолмен пальпация жасап білуге болады. Ісінеді ол жер деген. Аяқтың қолдың жаңағы несі қысқаруы мүмкін. Сынғаннан кейін былай кетіп қалуы мүмкін, орнынан қысқаруы мүмкін. Сосын ол енді сынған жерді негізі қозғауға болмайды. Оны бірден байлап тастау керек. Енді байлаған кезде біздер енді крамер деген жаңағы құрсаулар, әртүрлі құрсаулар қолданамыз. Құрсаулар деген жаңағы арнайы жасалған медицина. Енді ол жедел жәрдем деп болады. Жедел жәрдем келгенше оның деген жаңағы
жаңа енді құрсау жоқ болған кезде кардон, пластмас, ағаштар қолданып отырады. Айтқанда жаңағы енді тақа ондай жаңағы материалды табылмайатса, қолды қолға байлау, аяқты аяққа байлау, айтқанда иммобилизация дейді, жаңа айтқандай сол сынған жерді қозғалтпай байлау тәсілдерін қолдануымыз керек. Неге сен сүйек қозғалып кететін болса, ол деген қозғалып кететін қасындағы тамырларды, нервтерді, басқа да жаңағы айналасындағы органдарды ол жаңағы сүйек деген өзі пышақ сияқты ғой, кеш жіберуі мүмкін. Сондықтан соны алдын алу үшін біздер жаңағыдай нені жаңағы аяқ қолды сол қозғалтпайтын, иммобилизация деп оны қозғалтпай байлап тез арада ауруханаға жеткізуіміз керек қой. Сондай тәсілдерін қолдануымыз керек. Енді бұл жерде мысалға жаңа бұғана сынғанда дизо деген таңғыш бар. Соны қолданып, соны қазір сүгіретін салып берейін, дизо деген таңғыштың. Мысалға міне бұғана сатын болса, мынау адам болатын болса міне. Мынау адам деп есептейік міне. Мысалы мына бұғана сынатын болса міне. Бұғана сынғанда не ол былай сынады, не былай сынады. Былай сынған негізі қауіпті болып саналады да, былай сынған. Қалай болғанда да осы бұғана қозғалып кетсе, бұның астында үлкен тамырлар жатыр. Осы тамырларға тек кішкентай ғана тиіп кетсе болды, саусақтай тамырлар бар астында. Соған кішкентай тиіп кетсе болды, 5 литр қан ішіне құйылады деп айтады. Оны өлгенде білмей қаласың. Сондықтан осыны қозғалтпай байлау үшін жаңа дизо таңғыш деген, соны енді мына сау жағынан бастаймыз міне. Былай кетеді міне. Сау жағынан кетеді. Бұл бірінші. Міне. Сау жағын қолтығынан басталады да, міне шынтақпен жаңағы иықтың ортасынан кетеді былай. Сол арт жағынан келеді де қайтадан қолтықтан мына бұғананың үстінен кетеді бүйтіп. Міне екіншісі мынау. Екінші. Бұғананың міне үстінен кетеді. Міне мойынға жақын болу керек. Содан кейін арт жақтан айналып келіп, мына шынтақ пен білезіктің ортасынан қайтадан қолтыққа кетеді. Арт жағынан келеді де. Сосын бұл қайтадан қолтыққа кетеді бүйтіп. Бұл мына үшінші. Үшінші. Содан кейін арт жағынан келеді де қайтадан төменге түседі бүйтіп. Міне көрдіңіз бе, бұғананы байлап салды. Бұл төртінші. Осындай тәсіл енді бұл енді жаңа дизо таңғыш деп аталады. Осындай тәсілмен байлап жаңағы бұғананы қозғалтпай былай айтқанда байлап барса, осы күйінде аман есен ауруханаға жеткізсе, ауруханада рентгенге түсіреді, қарайды дәрігерлер, жаңағы травматологтар. Сосын енді операциясы болса, операция жасайды, болмаса солай сол күйінде жаңағы байлап гипс деп беруіне болады, енді оны жаңағы қозғалып кетуіне байланысты. Ашып операция жасайды деген сияқты. Ең бастысы бұл жерде жаңағы осы қан тоқтату, байлау, жаңағы иммобилизация, осындай таңғыштардың түрлерімен жаңағы байлап беру, оның бәрі жаңа айтқандай ауруханаға аман есен жеткізу ғой. Сол жердегі жаңағы жақын маңды, ең қай жерде жақын маңды аурухана бар, соған жеткізу. Тамаша, өте жақсы айтып өттіңіз Нұрлан Ізденұлы. Мінекей ескеру керек дүниелер, иә, барлығы да оқыс оқиға тап болған жағдайда міндетті түрде осы бір әдістерді, тәсілдерді барлығын қолданатын болсаңыздар, және де жедел жәрдемге жеткізгенге дейінгі осы бір әрекеттерді етсеңіздер жақсы болады, иә, өте. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да естеріңізге сала кетейік. Түрлі жарақат алған жағдайда алғашқы көмек түрлері қандай болады, немесе не істеуіміз керек деген сауалдар төңірегінде дәрігер-хирург Нұрлан Ізденұлы барлық сұрақтарыңызға жауап беретін болады. 22-11-55 байланыс нөміріміз, және экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің аудио немесе хат түрінде де жазбаларыңызды қалдырсаңыздар әбден болады. Енді осы өз бетімен осы дәріханалардан кальцийді алып ішу қаншалықты дұрыс, әлде алдын ала осы ағзадағы кальций мөлшерін анықтау керек пе? Негізі ем деген негізі дәрігердің кеңесімен жүргізілу керек қой. Жаңа айтуыңыз дұрыс, ол кальций организмде көп деп болуы мүмкін. Көп болса да, ол артық болса, мысалы мына қан тексереді ғой, қанның құрамында ол өзі нормасы бар, бекітілген, ғылыми дәлелденген нормасы бар. Сол анализ тапсырғанда соған қарап дәрігер шешеді. Егер де ол кем болатын болса, онда дәрі, қандай дәрі деген сияқты өздері жаңағы ем жазып береді. Енді артық болатын болса, айтады осындай үстіндей нелерді кішкене шектеу керек деп айтып береді. Енді мына кальций дегесін, негізі біздер қазір мына осы кальцийді өзіміз қолымыздағы кальцийді көп пайдаланбаймыз. Негізі кальций деген ол мына сүйекте ғой. Сүйекте.
сосын сүт өнімдерінде, иә. Мысалы, енді қазір мына балдарды қарап отсақ, кейбірде жаңа айтады, құрт жемейді дейді, ірімшік жемейді дейді, сүт ішпейді дейді, айран ішпейді дейді. Соның бәрі өзі кальцийден тұрады ғой. Сосын қазір мына қонақтарға барғанда кейбір үйлерде жаңағы сүйек береді, бір-бір пышақ беріп қояды, сүйекті кемір майын шағып атады. Ана кейбір үйлерде айнақтан тура алып келеді. Енді ол бір жаман әдет. Тура алып келген. Несін ол сүйекті біз көрмейміз. Ал сүйек сол тұрған кальций ғой. Сол сүйекті дұрыстап адамдар кеміретін болса, мына енді өмірден де байқап жүрген шығарсыздар, сүйекті кеміретін адамдардың тісі оқтай болады. Тырнақтары ешқандай түспейді, жаңағы мүжілмейді, не істемейді. Сол былай айтқанда табиғи өнімді пайдаланған дұрыс сияқты негізі. Ал енді қазір аптекаларда да жаңағы сол кальций, құрамда кальций бар, әртүрлі дәрілер бар мысалы. Сол дәрілерді дәрігердің кеңесімен, немесе ол дәрілердің де өзі мөлшері аз болады, миллиграммдар мысалы аз, орташа, көп мөлшерде болады. Оның жаңағы айтқандай егетін түрі болады, ішетін түрі болады деген сияқты. Сондықтан ол дәрігермен кеңесіп барып ішкен дұрыс сияқты. Негізі. Түсінікті. Енді жаңа айтып өттіңіз, иә, балалардың жарақатына тоқталсақ, ең жиі кездесетіндеріне. Балаларда көбіне осы мына бұғана істейді. Несің жаңағы күреске барады. Жаңағы қазір мына роликтер деген пайда болды. Роликтермен тебет. Бала, енді бала кішкентай бала кішкентай күннен енді ол жүгіріп жүретін, көбіне ойындары оның жүгіріп жүретін. Жаңағы футбол ойнайды деген сияқты, волейбол ойнайды деген сияқты. Әртүрлі сондай ойындардың да жаңағы бұғананы, балдардың бұғанасы көп сынады деп есептелінеді. Жаңағы мынау күреске қатысқан балдарда көп кездеседі, иә. Сондықтан деген осындайды алдын алу үшін жаңағы айтқандай сол жаңағы ата-анасы, ең бірінші ата-анасы ғой, сол жаңағы осындай жаңағы травмалардың алдын алу мақсатында балалар дәрігерімен кеңес тұрған дұрыс. Балдарға да жаңағы енді шығуға болмайды, шығуға болмайды деген сияқты. Ана жолдан өткенде мысалы ата-аналар да кейбірде осы жолдан көресің, үлкен ата-аналар балдарын жетектеп жаңағы адам өтпейтін жерден өтіп баратады ғой. Енді машина жоқ, өтіп баратады, иә. Оның өзі бала солай өтуге болады деген бір түсінік пайда болады ғой. Сондықтан ерінбей жаңағы адам өтетін жерден өздері үлгі көрсету керек қой үлкендер. Сонда бала деген өшірден өтуге болмайтынын, тәртіпті бала кезінен бастап үйретсе, бала үлкені кішкентайына өзі үйренгеннен кейін бір бірін үйретіп, жаңа айтқанда мектепке баратқанда, басқа да жаңағы дене шынықтыруға басқа жерге баратқанда жаңағы сондай жаңағы адамдардың өтетін жерінен өтіп соған дағдыланады. Сосын жаңағы турникке, жаңағы басқа да неге барғанда, енді күреске баратын болса жаңағы спорттан беретін жаңағы тренерлерде құлау тәсілдері бар. Қалай құлағанда ол өзіне жаңағы ауырсынбайды жаңағы деген сияқты, зақым келмейді. Зақымдану, жарақаттану алдын алу шараларын оларда үйрету керек. Бала енді әлі білмейді ғой. Кішкентайын үйретсе, ол балдар жаңағы айтқандай осы травмадан бәрінен аман болады деп ойлаймын. Енді әрине сақ болу керек, иә, өйткені расымен де көшеде қазір ойнап жүріп түрлі жарақат түрлерін алып алуы мүмкін ғой. Және мектепте де есімізде әлі де бағдаршамнан қалай өту керек, жол жүру ережесі деген секілді түрлі қойылымдармен де түсіндіріп жататыны бар. Түсінікті. Енді сіздердің тәжірибелеріңізде ең күрделі ота жасалған сәттер, осы жарақат алған. Енді күрделі ота деген ол енді мынау жүрек жарақаттары күрделі ота. Мына бауырға қатты соққы тигенде бауырға жасау сол. Сосын мына енді ең күрделісі басқа ғой. Травма алғанда мына бастан жарақат алса, былай айтқанда бас сүйегі сынса, миға қан құйылып кетсе, сосын енді бұл бас жарақаттарының бір несі бұл жерде жаңа мына бастан жай мысалы мына сетресен дейді ғой. Соқ қалады ғой. Ол соқ қалғанда ол адам шапалақпен тартып берсе де соқ қалады ғой. Айтқан ми шайқалады ғой. Сол ми шайқалған кезде ол мидың жаңағы бүкіл жаңағы мына органдарға былай айтқанда иннервация дейді, жаңа ток барып тұрады ғой. Сол жаңағы жіп сияқты ол үзілмегенмен де созылып кетуі мүмкін. Мысалға осы травма алған адам 5 жылға шейін ауырсын ауырмасын көз дәрігеріне мына оториноларинголог дейді, лор дәрігеріне қаралу керек. Несен 50 жастан асқаннан кейін, 60 жастан асқаннан кейін осы бастан травма алған адамдар, жаңа айтқанда шапалақпен алсын, былай алсын, сол адамдардың аяқ астынан көз көрмей қалады. Таңертең тұрады, көз көрмей қалады. Таңертең тұрады, афония дейді, дауыс жоқ. Не болмаса жасына келмей құлақ естімей қалады.
Мысалы, үйлге келіп, алпысқа келгенде, енді пенсияға шығып, жаңағы қызығын көрем, жаңағы немерелерімді бағам деп отқанда, жаңағы құлағы естімей қалады. Оның бәрі сол бір кездерде алған травмадан болады. Сондықтан бұл травманы деген жаңағы сүйегі сау екен деп, көп зақым жоқ екен, жаңағы ішер ауырмай тұрса, үйіне қайтар жіберет. Негіз ол үйіне қайтармайды дәрігер. Дәрігер негіз бәнсаға жат дейді. Оншақты күн жат тексерек дейді. Көп адам деген мен ішерім жаңа сынған жоқ, мен үйге барам дейді. Ол дұрыс емес. Тексерілу керек. Соның үшін жаңағы рентгенге не істеп, травматологтар қарайды, нейрохирургтар, невропатологтар қарау керек. Сосын окулист пен лор-врачты қарау керек. Ауырсын ауырмасын қарау керек. Сосын 5 жылға шейін осы дәрігерлерге 5 жылда жаңағы метасмотрын өтпейді, жылда тексеріп тұрады ғой. Жылда тексергенде жаңағы кішілеретін, үлкендеретін флюора қан тапсырады ғой. Осыған қоса осы дәрігерлерден де кеңес алып тұру керек. Алдын алу мақсатында. Ал енді жаңағы мына бас сүйегі сынғанда өте қауіпті. Оның енді былай айтқанда жаңағы пастес деп айтсақ, зардабы деген өте жаман. Миға қай жерде миға зақым келеді, сол органдар жұмыс жасамай қалады ғой айтқанда. Сосын бұл миға, сосын омыртқаға, мысалы омыртқаға зақым келгенде, енді ол адам өзі сезуі мүмкін омыртқаға, қай жер омыртқаға зақым келгенін. Енді ол омыртқаға мысалы зақым келгенде, оны тасымалдаған кезде мынандай қатты жаңағы осындай қатты жаңағы ағашпен, жаңағы мысалы есіктермен сондай арнайы немен тасымалдаған дұрыс. Неге десең, омыртқа бүйтіп қисайып кетсе, жұлынды жұлып жібереді ғой. Иә. Жұлынға зақым келуі мүмкін. Сондықтан омыртқа майыспайтындай астында айтқанда қатты зат болу керек. Тасымалдағанда. Мына жамбас сүйегі сынған кезде, онда жаңағы мына дізесін бүгу керек те, дізесінің астына көпшік қойып қою керек. Иә. Ондай тәсілдері бар жаңағы. Сонда жаңағы сүйектер қозғалмайды. Сол жаңа мысалы омыртқаның ішіндегі жұлынға зиян келмейді деп есептелінеді. Иә. Одан кейін жаңа сол енді істегеннен кейін жаңағы бұл енді қозғалып кетпейтіндей байлап жаңа иммобилизация жасау керек. Қай сүйек сынса да оны сол сүйектің қозғалтпау жағын қарауымыз керек қой, қозғалма. Жаңа қозғалып кетсе қасындағы жаңа айтқандай қан тамырларына зиян келтіру мүмкін. Сол жағын ескеру керек. Иә. Бұл жерде жаңағы ең жаңа айтып отқан сұрағыңыз дұрыс. Бұл мына ішкі органға қан кеткенін білмей қаламыз. Мысалы ол жаңағы мына қуықтан мысалы болады да, мысалы мына кейбірде болады жаңағы мына мас адамдар төбелесіп қалғанда или осындай үлкен жаңа жол көлік оқиғасында қуыққа зақым келеді. Ол қуық жарылатын болса, оның ішке қан кетіп қалғанда білмей қаласың. Сосын мына бауырдан мысалы бүйректен зақым алғандар өте қауіпті жаңағы. Енді үлкен соққыларда жаңағы. Енді ондайда жаңағы ішкі құрылыс ісініп, не істеп, пульсінде жаңағы қатты соғып кетсе, тахикардия қатты соғып кететін болса, енді қан қысымын өлшейтін болса, қан қысымы төмендей бастайды деген. Енді ондайда жаңағы ішке қан кетіп жатса, ол айтқанда шок болуы мүмкін. Енді есінен танып қалуы мүмкін. Қан азайған сайын жаңа адам есінен танып қалады. Ұйқысы келе бастайды, жаңа әлсіздік жаңағыдай пайда бастайды, есінен тана бастайды. Сол өте қауіпті. Тез арада ауруханаға жеткізіп, тез арада жаңағы операция қалу керек. Енді қолды енді жедел жәрдем келсе, олар өздері жаңағы система қояды, барынша жаңағы қолда бар жаңағы ерітінділерді құюға тырысады ғой енді. Жаңа қан инса жаңағы енді сұйық құюға тырысады енді қан ағып кеткеннен кейін ішке жаққа. Сонысы жаман енді. Енді сосын мынау жаңағы сан сүйегін сынғанда қауіпті ол есептелінеді. Бұл енді үлкен сүйек, бұл шамалығы әлі бермейді. Бұны орнына келтіремін деу қиын. Бұны енді арнайы жаңағы операциямен, үлкен жаңағы наркозбен орнына келтіріп, шегелейді ол айтқанда. Осы да қауіпті. Негізі бұл сан сүйек, үлкен сүйек болғандықтан бұл айналасындағы тамырларға тиіп кетуі мүмкін. Бұған да жаңағы, айтқанда жаңағы құрсаулар дейміз, шиналар. Крамер дейді, дейтрикс дейді, сондайларды әртүрлі жаңағы өз арнайы жаңағы құрсаулар, шиналар бар. Енді ондай болмайтын болса, бұндай да аяқты бір-біріне байлау, жаңа астына бір тақтай салып жіберіп, жанынан салып жіберіп, айтқанда қалайғандар қозғалтпай байлап, жаңа иммобилизация жасап, ауруханаға жеткізу керек. Сол жағына кішкене мән беру керек та. Түсінікті. Енді мына жаңағы айтып өткендей жол көлік апаты болсын немесе түрлі оқыс оқиғалардың уақытында бірден ауру көрініс бермейді. Кейіннен уақыт өте келе, иә, араға жыл салып, кезінде осындай бір оқиға болып еді, соның әсерінен деп келіп жататын науқастар да бар шығар.
алдында да айттым, негизи кез келген бир травма алгандан кийин мисалы болот онда бир күздө, көктөмдө тайгакта кулайт мисалы. Кулайт үстүнгө үстүнгө жүрө берет жана. Негизи ол тексерилүү керек. Неси жана айткандай ол басқа зақым келсе, немесе ішке зақым келсе, қалай болғанда да оны дәрігерге барып көріну керек. Дәрігер сосын өзі қай жерде ода жаңа соқ қалды, жаңа бастан ба, басқа жерден ба, сонда рентгенге түсіріп, тексеріп, анализдерін алып деген сияқты. Сосын деген ол 5 жылға шейін жаңа өзі де, адамның өзі де жаңағы 5 жылға шейін жаңағы ұмытпай, соны жылда жаңағы дәрігер тексеретін жылына бір рет өтіп тұрған кезде, соны қайта-қайта не істеу керек. Несің жаңағы кейбірде болады жаңағы мысалы бір аурулар шыға бастайды, енді өзі 25-тен кеткеннен кейін 30-ға жеткеннен кейін уже жаңағы аурулар шыға бастайды ғой. Сол кезде бұрында бір травма алдым. Біздер келген адамнан сұраймыз. Травма алдыңыз ба? Бұрын құладыңыз ба? Басқа да соққы болды ма? Өзіңіз құладыңыз ба деген сияқты сұрақтар қоямыз ғой. Сол кезде жасырмай айту керек. Бастан соқ қалса сақ, жаңағы айтқандай, іштен ба, құлады ма? Енді ол әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Өзі құлауы мүмкін, біреу не істеуі мүмкін, соққы қалуы мүмкін. Жаңағы жол көлік оқиғасында болуы мүмкін. Көбіне деген адамдар ауруханаға келгенде тексеріледі де қарайды да сосын енді дәрігер жаңағы жат дейді ғой енді ауруханаға жат дейді тексеру керек тексеру керек деп ол дәрігер жат деп айтады негізі сосын ол деген мен жанына ештеңе батып тұрмағасын немен шаруасы болып тұра ма асығыс артынан келемін дейді де кетіп қалады да содан бір шаруадан бір шаруа туындайды да ұмытып кетеді де ол жаңағы кішкене жаңағы жас келген кезде ол сол шыға бастайды жаңа айтқандай көз көрмей қалу дауыстың жоғалып кетуі құлақ естімей қалу мына кейбір памятім жоқ дейді жаңағы ол памят деген қараптан қарап жоғалып кетпейді ғой ол да бір кездерде жаңағы зақым болғандікі ғой не болмаса жаңағы буындары ауырады буындары қолдары бүйтіп қатайып қалатын адамдар болады аяқтары сіресіп қалады жаңағы соның бәрі кезінде жаңағы дізеден ба шынтақтан ба қолдарынан ба ол сынбағанмен де бір жаңағы айтқан соқ қалып тұр ғой сығылып қалды ма қысылып қалды ма созылып кетті ма сондай нелерді ол тек қана дәрігер жаңағы травматологтар мысалы қазір әртүрлі жаңағы аппараттар қазір көп келді ғой дәрігер өзі сол аппараттар арқылы тексереді былай деп пальпация жасап та қарауға болады көзбен де кейбір нәрсе адамның жаңағы шағымына байланысты да көп нені адам шағына байланысты қолмен ұстау арқылы жаңағы пальпация жасау арқылы анықтауға болады ғой түсінікті енді ең қауіпті мезгіл осы қыс мезгілі ғой өйткені түрлі тайғақта құлап қаламыз немесе расымен де жаңа өзіңіз айтып өткендей үстімізді қағып жүре береміз деген секілді сол уақытта міндетті түрде дәрігерге қаралып аяғыңыз болсын немесе иә ол кейін өйткені қауіпті болып кетуі мүмкін түсінікті қымбатты көрермен біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан тағы да естеріңізге сала кетейік 22-11-55 байланыс нөміріміз және де экранның төменгі жағындағы ватсап нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдасаңыздар әбден болады енді жаңа айтып қалдыңыз ғой мүлдем қозғалуға қимылдауға болмайтын кездер бар сол кездер туралы айтсаңыз мүлдем оқыс оқиға болған уақытта жаңағыдай мүлдем қозғалмау керек иә адам деген секілді бір жерден жарақат алған аса иә енді сол жарақат алған жерін қозғалтуға болмайды былай айтқанда тыныштық керек тыныштық керек енді ол енді көбіне жаңағы қозғалуға болмайды енді ол жаңағы омыртқадан не алғанда бастан зақым алған кезде бұл енді негізі мына травмада көбіне мынау аяқ астынан жаңағы қайтыс болатындар болады травмадан мықты соққыдан адам өліп кетуі мүмкін мықты соққыдан оны клиникалық өлім дейді ол клиникалық өлім кезінде жүрек өкпе массажын жасай білу керек оны кез келген адам жасай білу керек оны мына мектептегі мергерлер жоғары кластың балдарына да үйретеді басқа жаңағы біздер енді осы мына жаңа айттым ғой водительдердің бәріне де біз үйретеміз жаңағы курсқа енді өздері шақырса барып үйретеміз тегін сол енді жүрек өкпе реанимациясы деген былай айтқанда адам енді өліп қалды деген мағына ғой енді клиникалық өлім биологиялық өлім деген болады клиникалық өлім деген енді ол бір 7-8 минутқа не істейді деп есептелінеді жүрек өкпе реанимациясы осы клиникалық өлім кезінде жасалынады енді ол үшін жаңағы адам есінен танып ол есінен танып жай құлап қалуы мүмкін есінен танып қалуы мүмкін ал клиникалық өлімді анықтау үшін оның белгілерін білу керек ол белгілер бірінші жаңағы енді ең бір белгілер көп қой бірақ соның үшеуін қолдануға болады ең бірінші ол деген мына иығынан қағу
ояту. Енді кімсіз, енді танитын болса, атын айтып, тұрыңыз, тұрыңыз, кімсіз, сізге не болды деп ояту керек. Енді оянбай атса, айтқан есі жоқ, оянбайды. Екінші жаңағы пульсін анықтау керек. Мына пульсі мысалға мына жерде ұйқы артериясы деген болады. Ұйқы артериясынан бір жағынан, екі жағынан. Екі жағынан да пульсті анықтау керек, жүректің соғысын. Пульс жоқ, жүрек тоқтап қалды деген. Үшінші жаңағы мына мұрынға бетіміз тақап, есту, сезу, көру арқылы анықтауымыз керек. Демалып жатыр ма, демалып жатқан жоқ па? Оның үшін жаңа бетіне бетіміз тақаймыз. Мына бет арқылы сеземіз, құлақпен естейміз, көзбен мына кеудесін қараймыз. Мына қимылдап жатыр ма деген сияқты, шыбырлап жатыр ма деген сияқты. Демалып жатқан жоқ. Клиникалық өлім белгілері деп соны айтады. Енді көзді де қарауға болады, көз жаңа мына жарыққа жыбырлай ма, жыбырламай ма деген сияқты. Енді көзді ашып та қарауға болады. Бірақ осы үш белгінің өзі жетеді. Клиникалық өлімді анықтаған бойда осындай қатты жерге жатқызу керек. Қатты жерге жатқызу керек. Кеудесін ашу керек. Содан бірінші мына семсер тәрізді өсінді дейді. Адамның мына омыртқасын, қабырғасының қиылысатын жерін айтады. Мына жерде төс бар ғой. Айтқанда қабырғаның ортасында төс бар. Осы төс төске жасау керек. Омыртқа қарата 5-6 сантиметр омыртқа қарата итеру керек. Айтқанда басу керек. Осынша қолдың мына алақанның жұмыс бөлімін төске қойып, жаңа төске қойып. Сосын мына шынтақты тіге ұстап, төмен қарата жаңа айтқандай 30 рет массаж жасау керек. Төске жасау керек, төс. Егер ол қабырғаға жасатса, онда қабырға сөгіліп кетуі мүмкін. Жұмсақ қой. Сондықтан төске, төстің жаңа төменгі 1/3 бөлігіне сол қолды қойып, 30 рет массаж жасау керек. Одан кейін жаңағы басты көтеріп, жауырынның астына кішкентай бір жастықша қойып, енді киімді өте бүктеп қойуға да болады. Бас шалқайту керек, дем беруге ыңғайлау керек. Бас шалқайған кезде мына астың жақты төмен қарап тарту керек. Енді аузын ашып дем беруге сөйлеу керек. Ол үшін қолда бар тряпканы мен жаңа енді бинт болса бинтпен жаңа дәке болмайтын болса жаңа кезеген тряпкамен аузын бірілдет жаңа тазарту керек. Жасанды тістері болатын болса оны алып тастау керек. Мына басын шалқайтып мына қолдың қырын маңдайына қойып беру керек. Сосын мұрынды басуға ыңғайлы. Мұрынды басып жаңа аузын ашып тұрып өзіңіз терең демалып сосын екі рет дем беру керек. Дем берген кезде мына кеудеге қарау керек. Егер де дұрыс дем берсе мына кеуде көтеріледі. Егер де дұрыс дем берілмесе онда іш көтеріледі. Қалай болғанда да екі рет дұрыстап дем беру керек. Осылай екі рет дем беріп 30 рет массаж, екі рет дем беруді 5 рет қайтару керек. Енді бұны алдында жаңа жедел жәрдемге хабарлап айтып қойса, сол жедел жәрдем келгенше істеуге болады. Не болмаса жаңағы 30 минутқа шейін істеуге болады. Не осыны 30-да 2-ні 5 рет қайталауға болады. И содан кейін жаңағы пульсін қарап, енді ол жаңа не істеп жатқан адам, тіріліп жатқан адам, ол кішкене жыбырлай бастайды, жөтеле бастайды. Сол кезде өз құсығына өзі қақалып қалмау үшін мына тізесін бүйтіп бүгуіміз керек, тізесін шынтағын бүгуіміз керек. Сосын өзімізге қарата бүйтіп тартуымыз керек. Көрдіңіз бе? Өзімізге қарап тартсақ, ол жаңағы құсықтың алдын алу үшін. Құсатын болса, ол жанына құссын деген мағынада. Солай тәсілдерін қолдану керек. Бұл енді жаңағы жол көлік оқиғасында, травмаларда, мына суға кеткен адамдарда, тоққа түскен адамдарда, жүрегі ауыратын ма, диспансерлік есептегі тұратын адамдар, давлениесі бар адамдарда көп кездеседі. Осыны жүрек реанимациясын кез келген адам білу керек. Соның ішінде жаңағы давлениесі жоғары адамдардың көбі енді мысалы 40-та 30-ды көбі давлен деп есептемейді, 140-та 130-да 90-ды, 130-да 90-ды көбі қан қысымы жоғары деп есептемейді, олар дәрі ішпейді. Көбіне өліп қалатын солар екен. Айын жоғары жаңағы дәрі бір екі рет жаңағы басына жаңағы бас ауырып жүрегі қаққаннан кейін дәрігерге көрініп дәрі ішетіндер болады. Олар сол дәрі ішіп жүрген адамдар да көп кездеспейді. Сол дәрі ішпеген адамдар болады. Егер де давление деген диагноз қоятын болса, қан қысым жоғары деп. Ол үзбей дәрігердің берген дәрісін үзбей ішу керек. Кейбірде жаңағы болады, ішіп жүрген дәрісін тастайды да басқа бірдеңеге жолға жаңағы біреулер айтады ғой, ананы іш, мынаны іш деп сол дәрігерден ішпегеннен кезінде жаңағы инсульт алып, аяқ қолы істемей қалып миына қан құйылып әртүрлі жаңағы мүгедек болып жатқан адамдар кездеседі. Ол енді жаңа айтқандай сол давлениенің кесірінен. Сондықтан осындай адамдардың отбасына жаңағы мейіргерлер үйлеріне барып үйретеді. Олар шақырып үйретеді. Үйінде жаңағы ол адам жаңағы клиникалық өлім болатын болса жаңағы жүрек өкпе реанимациясын жасап
ол адамды тірілтіп алуға болады деп есептейді. Бірақ жаңа айтқандай 30 минуттан немесе 32-ні 5 рет жасаудан артық көп қинап жасауға болмайды. Бір-екі рет жасағаннан кейін тірілетін адам негізі тіріліп кетеді. Клиникалық өлімде демек қайтадан қалпына келтіруге болады дейсіз ғой, қайтарып алуға болады, иә. Екінші түрі биологиялық өлім деп айтып қалдыңыз, иә, жаңа. Биологиялық өлім енді ол клиникалық өлімде тірілтілмесе, адам тірілмесе ол биологиялық өлім болып саналады ғой. Мысалы, мына ауруханада адам қайтыс болса, 2 сағатқа шейін негізі тума туысқандарына хабарлап айтпайды. Негізі ол адам қайтадан тірілуі мүмкін деген мағынада. Оны жаңағы неге апарып тастамайды, жаңағы қайтыс болған адамдарды апаратын жерге. Сондықтан деген оны ешкімге жаңағы сүйінші сұрағандай үйіне хабарлап айтуға болмайды. Негізі күтеді. Жаңағы енді қалай болғанда тірілту жағын дәрігерлер жаңағы әртүрлі тәсілдер, амалдарын жасайды, қалай болғанда да. Бірақ енді жаңа айтқандай кейбірде клиникалық өліммен тірілетіндер де бар, тірілмейтіндер де бар. Енді тірілмейтіндер де жаңа айтқандай биологиялық өлім дейді, енді онда жаңа айтқандай кейін қарата қайтара алмайды. Түсінікті. Енді осы халықтық емге негізінен жүгінген дұрыс па? Жаңа сынықшыға бару немесе өзге де халық осы жерде екі түрлі пікірге бөлінеді. Сіздің пікіріңіз қандай? Негізі сынықшылар болады ғой. Мен өзім ойлаймын, сынықшы деген кейбірде ол адам өзі бір мамандықты бұрын дұрыс таңдамаған, қазір бар ғой, грантқа түсіп алып жұмыс жүргендер мамандық дұрыс таңдамаған, таңдамайды. Грантқа тегін оқып алып жұмыс істеу қолынан келмейтін адамдар көп қой. Сол сияқты ол мамандықты бір кезде дұрыс таңдамаған. Сосын артынан да кітаптар дүкенде толып тұр, травматолог. Ол қарайды да, анау өзінің бір қолынан келетін шаруа сияқты. Соны оқып алса, бұл жерде қолдың икемі керек қой. Қолдың жаңа айтқандай мынау сезімталдығы қолдың. Сосын анатомияны дұрыстап қарап алса, адамның анатомиясын. Сосын жаңа травматологияның кішкене оқып алса, оны қолды қалай салу керек, қалай не істеу керек, сүйек қай жерде орнына қалай келтіру керек, ол адамдар соны игеріп кететін адамдар. Мысалы болады ғой, жаңа инженер механик дейді мысалы. Одан жаңа кейбір жаңа такси шоферлер қатты біледі. Мысалы машинаның қасына өтіп бара жатады да, ол құлағымен анаған машинаның қай жерінде мотордың қай жерінде не бар екенін біліп тұрады. Ол оққан жоқ. Бірақ өмір бойы сол жаңағы соны қызығып бала кезінен жаңағы соны естіді. Ал кейбір инженерлер болады, тіпті қанша шұқысты да білмейді. Бұл дәрігер мен емшінің де арасындағы қарым қатынас сондай болады. Кейбірде болады жаңағы дәрігердің білмеген емші біліп отырады. Ол дәрігердің білімі былай айтқанда ол мамандықты дұрыс таңдамай тұр ғой, травматологияны. Ол мүмкін басқа салаға бару керек пе. Сол сияқты жаңағы емші ол жаңағы кейбірде жаңағы дәрігердің не істей алмай тұрған нәрсесін емшілер емдеп жіберетіні ол адамның сол былай айтқанда өзінің бір қабілеті болып тұр, қабілеті болып тұр. Соған ғана байланысты оны айыра білуіміз керек те. Мысалға болады, халық емшілеріне сертификат беріп жатады. Ол сертификат берген дұрыс, соны дәрігерлер жаңағы тексеріп барып соған сертификат берді. Байланыста болыңыз. Аха, бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен. Қайырлы күн. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Жақсы, жақсы. Сізге жаңа хабарласқан болу керек. Қайтадан байланысып жатырмыз, иә? Аха, түсінікті. Иә, расымен де, иә, екіге бөлінеді. Және де тіпті осы дәрігердің көмегіне жүгінгеннен кейін сынықшыға барып, осы бір жарақатын орнына келтіріп алатын жағдайлар кездеседі. Сондықтан да сіздің пікіріңіз оң. Мен негізі қарсы емеспін. Негізі сен ол емшіге, сынықшыға, оны біздер береміз сертификатты. Біздің, былай айтқанда, бізге келіп емтихан тапсырады ол. Ол көрсетеді. Негізі ол адам жаңа біледі, ол халық емшісінің өздерінің жаңағы несі бар, жаңа оқитын жерлері бар, өздерінің жаңа сертификат алатын жері бар. Біздер жаңа бірақ бізге келіп, біз тексереміз. 2-3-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 3-2-3-3-2-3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 -
көрдіңіз ба? Содан. Рұқсат береміз ғой. Иә. Мысалға ол сынықшы деген, жаңа айтып отырмын ғой. Ол өзі үйреніп, өзі дайындалып, соған беріліп, жаңағы білетін ол соны дәлел дейді. Содан кейін барып қолына сертификат береді. А енді ол сертификат болмайтын болса, мысалы қалы кемшілерді ол калдорға, анжемжеге жаңа мұнса болады ма? Кез келген неге барсаң сертификаттар іліп қояды. Осы оққан дәлелдейтін құжат болу керек. Ол сонда оған не істеуге болады? Мен мысалға мен өз басым мына қалы кемшілеріне бізде мына 90-шы жыл жұмыс жасаған кезде біздер сол дәрі-дәрмек болмаған кез болды 90-шы жылдары. Дәрі-дәрмек жоқ, ауруханада жаңағы тамаққа шейін бермедік, свет жоқ, пасте не жоқ, ауруханада тіпті операция жасайтын дәрі-дәрмекке шейін таба алмай, біз өзіміз сатып алып жаңағы аптекадан. Негізі халықтың сатып алатын ақша жоқ, біз
аптекадан байтканда жаңага қарыз қалып, соны қолданып, артынан жаңа соны ақшасын апарып өзіне аптекадан есептесетінбіз. Сондай кезде біздер халықтың жаңағы халық қазақ халқының жаңағы емшілік нелеріне біз көп жүгіндік. Шын айту керек. Қолда бар нәрсені қалай болғанда сол ауруды жазып шығу үшін біз бәрінде қолдануға тырыстық. Түсінікті. Енді жарақат алған жағдайда иә, ауруды уақытша басатын дәрі-дәрмектерді қолдануға бола ма? Түрлі жақпа майлар болады жағатын. Отырып айтсаңыз. Мен бұл жерде ол енді жаңағы алғашқы дәрігер көмек, дәрігерге деген көмек бергенде ол мына аптечканың ішіндегі дәрілер сол қарапайым дәрілер. Соларды қолдана білу керек. Оның ішінде жаңағы осы ма травмаға қатысты мысалға аптечкада жаңағы аналгин деген дәрі бар. Сол аналгин дәрі деген ең керемет дәрі айтқанда. Соны оны уколынан гөрі негізі таблеткасы жақсы әсер етеді. Екі таблеткасын берсе үлкен адамға екі таблеткасын берсе ауырған жерін былай айтқанда енді аналгин дейік қой, ауырған жерін басады. Таблеткасы көп ашы да емес, оны былай айтқанда жаңағы шалса соны беру керек. Тағы іше алмайтын болса уколын салу керек қой. Ал енді жаңағы бұл жерде дәрігерге деген көмекте мұзды мұйық дейді, мұздай басу. Айтқанда жаңа іші ауырып атса, ішіне мұзды мұйық, мұздай жаңа, мұздай ең болмағанда мұз болмаса да мұздай суды жаңа бір ыдысқа құйып соны басуға болады. Жаңа аяқ сынған болса екі жағына үстіңе сол мұздай жаңа мысалы енді бір ыдысқа құйып айналасына қойып қою керек. Қол болатын болса қолын өзіне ұстатып қоюға болады. Негізі мұзды жаңағы мұз салқын ол жаңағы айтқандай қан ағуын тежейді, ауырғанын басады деп есептелінеді былай айтқанда. Мен басқа да жаңағыда айтқандай бұл жерде кейбірде мына не сынған жерлерін істегенде осы жаңа байлап бергеннен кейін тынышталады. Қозғалмаса ол ауырмайды. Сосын аурудың өзі де жаңа травма алған адам да өзі жаңағы қолын жаңағы қай жерден травма сол жерін айтқанда қозғамауға тырысады. Ода кішкене айтқанда ауырғанын басады. Сосын жаңа айтқандай енді бұл жерде тасымалдаудың түрлері бар жаңа. Енді тасымалдағанда қалай тасымалдау керек? Жаңа айтқандай, мысалы омыртқа сынған адамды отырғызып тасымалдау емес қой. Оны қалай болғанда оны жатқызып тасымалдау керек. Астында мынандай қатты доска болу керек. Ал енді жаңағы басқа да жаңағы мысалы қол сынған болса, ол отырып бара алады деген сияқты. Енді аяқ сынған адам болса, оның аяғын немесе отырып, бір аяғын созып отыратындай жаңағы сондай жағдай жасау керек. Сонда сол мына байлау, таңу, жаңа қалай тасымалдау соның бәрі айтқандай жаңағы ауруын жанына батпайтындай етуіміз керек қой. Жаңа аналгин беруімізде сол бәрі айтқанда жаңағы сынған жері жанына батпаса адам жаңағы барынша әйтеуір ауруханаға барғанша қиналмау керек қой. Сол жағын ойластыруымыз керек. Түсінікті. Енді қазіргі заманауи ем-домдарға тоқталсақ, сынған жерге отыра салғанда бұрынғыдай кесіп ашпай жабық репозиция жасалынады. Иә, сол туралы айтсаңыз. Түсінбедім. Сынған ота жасағанда бұрынғыдай енді кесіп ашпай керісінше жабық күйінде де жасауға болады ма дегім келген. Ол енді жаңағы жарақаттың көлеміне сынған сүйектің қалай сынды ол диагнозына байланысты. Ол мысалға да кейбірде болады. Мысалға мен өзім практикамда болды. Мысалға бір кездерде жаңа айтқанда рентгенде істемей қалған кез болған 90 жылдары. Ол кезде жаңа мен енді қолды сынғандарын істедім де бүйтіп олай пальпат жасап тартып сосын ауырып басқаннан кейін жаңа саусақтарын қимылдатып сол күйінде жаңағы гипстеп бердім. Енді рентген жоқ, не істейсің? Ең басты саусақтар жұмыс жасап тұр ма, соны қарайсың. Сосын жаңағы қолына бүйтіп қарап тұрып жаңағы барынша кішкене тартып орнына келтіріп былай айтқанда пальпация арқылы көзбен көру арқылы сосын аурудың жаңа жағдайына қарай сосын қолдың мына түзелуіне қарай сойынша біздер былай жасап беріп жүрдік. Енді кейбірде болады енді бұл енді мына қол сүйектері солай енді мына бұғанада кейбірде болады сол жаңа сынған күйінде байлап беруге де болады мұны гипс салып сол күйінде бітіп кетеді. Ал енді операция жасау керек болса оны қайтадан жаңағы ашып операция жасау керек. Енді сан сүйегіне бұл енді операция жасамаса болмайды. Бұған жаңа үлкен сүйек қой, бұған ішінен жаңа шеге қағады былай айтқанда. Шеге қағып ол былай айтқанда әлі бермейді. Оны миянан жаңағы үлкен жаңа салмақпен төмен қарай тартып енді әр нәрсенің өзінің бір салмағы болады. Сол салмағына қарай тартып мысалы мына тізеден жаңағы айтқандай сыммен байлап жаңа үлкен өзінің нелері бар, тәсілдері сонымен байлап жаңағы бүйтіп тұрған сан сүйегін созып орнына келтіріп осы күйінде шегелеп
O sugünde ol bir vakt jata turu kerek. Sosun artın şıkkandan kiyinde misalga jañağı her süyektin özün vakti var, bitetin vakti var. Onu endi kap gılmi däldengen özü bolat, kay süyektin kay vakta bitetin. Sol vaktka şeyin ol qozgaltpay jañ aytqanday sol sınmen jüre beret. Sosun özün alatın vakti bolat. Sol özü alat. Ata kibir nelerdi aytıp otur go, ya köbine mina ayaqtarga endi ol jañağı operasiya jasaw kerek dep eseptenet. Amına kol süyektere endi ol kol süyektere ayakka salmak tüspeydi, salmak tüsedi o. Kolga salmak tüspeydi. Sosun bularda jañğanday, bula aytqanda, kol mende işin aşpaydı salığa bolat. Endi başqa da jañ aparattar qadır qoldanığa bolat. Onun bäri jañğı nauqqasın kelisimine baylanıstı. Kelisimi kebilir, kelset, kebilir, kelispeydi. Kez kelgen operasiya o nauqqasın kelisimine baylanıstı o. Bıraq bizler ruxsatın alu, oğan tüsündiru, kelisimin alu bizim mindetimiz. Tüsündirip aytu deyimiz. Әрине. Қазіргі таңда енді сіздердің көмектеріңізге қандай жағдайда жүгініп жатыр? Және де жарақаттың тіпті айырмашылығы да болады, әр жарақаттың бір-біріне деген секілді. Қаншалықты қауіпті? Бұл жерде көбіне жаңағы мынау ашық жарақаттар, жаңа мысалға мынау кесілген жарақаттар болады, кесіп кеткен. Ондай жарақаттар жаңа тез бітіп кетеді деп есептелінеді. Тез бітіп кетеді деп. Жаңағы шабылған жарақаттар болады, мысалға мына аяқты, қолды айтқанда жөнде далада жатады. Ол көзде жаңағы бірінші қан тоқтату, жақсылап асептикалық таңғышпен барынша таза байлап беру. Одан кейін жаңағы ана үзіліп қалған аяқты, қолды, саусақты, мысалы бешпейді деген сияқты. Оны деген бір пакетке салып, айналасына оңда жаңа мұз болса мұз, мұз болмаса мұздай суды айналасына жаңа ыдысқа құйып, соны байтқанда жаңа бүлініп кетпеу жағын ойлап, тез арада ауруханаға жеткізіп, оны жаңа бір-біріне қайтадан жалғастырып, байды не істейді, тігіп береді. Оны екі сағаттан артық уақыт өтіп кетпеу керек. Сондықтан ондай жаңағы сол енді көбіне сол аварияларда болады. Ондай да жаңағы ауруды науқасты алып келіп тұрады. Осын аяғын содан кейін барып іздейді жаңағы. Іздейді, жаңа таба алмай, соны айтып артынан әкеліп тұрады. Ол енді уақыт өтіп кеткеннен ол пайда қаспайды. Неге десең ол адамда өзі ет пен сүйек өзі былай айтқанда ол уақыт жаңа қызып кетуі мүмкін. Айтатын ет қызып кетеді дейді, сол сияқты бұда ет пен сүйектен жаралған ғой адамда. Сондықтан жаңа айтқандай қызып кету, мен қызып кету деп отқаным бөлініп кету деген сөз ғой. Бөлініп кетсе ол енді қайтадан пайда қаспайды, оны қайтадан бөлініп кеткен аяқты не саусақта келіп болған жалғай алмайсыз. Сондықтан оны да жаңағы білген дұрыс, сол жаңағы трамвай, енді таксист деп айтайық, мысалы водительдер, адамдар білген дұрыс. Аяқты қалдыртпай жаңа саусақ па жаңа үзіліп қалған нелерді. Бұл жерде ол енді шабылған жарақат деп есептеледі. Енді ол мысалға жаңағы әйнек шауып жіберу мүмкін, машинаның жаңағыдай басқа да бір нелерден естеуі мүмкін. Сосын қысылып қалған болады. Бұл қысылып қалғанда бір өте қауіпті қысылып қалған. Қысылып қалғаннан кейін сол қысылып қалған жердің жаңағы былай айтқанда тікандары өліп қалуы мүмкін да. Өліп қалып сол жердегі қысылып қалған мысалға жер өліп қалуы мүмкін. О да қауіпті жаңағы. Одан кейін жаңағы кіріп кеткеніне беріп алады мысалы да, кіріп кеткен. Енді ол мысалы пышақ кіріп кетуі мүмкін, басқа бір ұлом кіріп кетуі мүмкін, не болмаса бір әйнектер кіріп кетуі мүмкін да. Ол басқа болсын, басқа қай жерге мысалы көзге ме, ішке ме, қай жерге кіріп кетеді, ол кіріп кеткенде ол жолындағы кейбірде болады, мысалы кіріп кетеді. Мысалы тіпті көзінің астына кіріп кетіп, ешқандай жерге зақым келтірмеген кіріп кеткенде де болады да, мысалы миға кіріп кетеді, ешқандай зақым келмеген. Ешқандай зақым келмеген. Ішке мысалы ішке кіріп кетеді, ешқандай жаңағы жерге зақым келмеген. Айтқанда сол араларымен ешқандай не істемей арғы атып өтіп кетсе де мысалы болады ғой. Сол артынан деген соны операция жасап қарағанда еш жерге зақым келмегенде, бірақ кіруін кірген ар жағынан бірақ шыққан. Мысалы да алдынан кіріп артынан шыққан. Бірақ ешқандай жаңағы органға зақым келмеген. Тіпті тамырға да ешқандай. Енді етке жаңағы сүйекке зақым келгені бар. Бірақ жаңағыдай органдарға, тамырларға жаңағыдай нерв жүйесіне зақым келмеген. Ондай да болады енді. А енді кейбірде болады кішкентай ғана кіріп кеткен, арғы аты шығып қалған. Бірақ ішкі құрылыстың бәрін бүлдіріп кетеді. Енді ол енді қауіпті жаңағы. Енді ішін ашқаннан кейін ол жаңағы енді мынау енді ішкі құрылысқа жаңағы кіріп кеткен заттың лас болады. Ол қандай нәрсе ол? Инфекция болады. Қосымша жаңағы мынандай құрсқақ аурулары болады. Құрсып қалады жаңағы сталбняк дейді жаңағы. Сондай жаңағы кез келген жарақатта біздер қорқатынымыз жаңағы сталбняк қой, адам деген жаңағы клоникалық дейді, тоникалық дейді, жаңағы мына еттер құрсып
адам мостикка тұрып жаңағы байтқанда қайтыс болып атады. Ол енді өте қауіпті. Ода жаңағы. Сосын мына қапқан дейді. İt қапқандар болады. Кадр айтып отыр осы it қапқан деп. İt қапқанда да жаңағы ол иттің жаңағы ол қай it қапты. Егер ол белгілі it па, белгісіз it па. Егер ол жаңа біреудің иесі болатын болса, оның иттің паспорты бар ма деген сияқты. Ол уақытында жаңа екпе алды ма, құтырға қарсы екпе алды ма, басқа да жаңа екпелердің уақыт инфекциялық ауруға қарсы уколдарын алып тұрды ма деген мәселе туындайды деген сияқты. Соған да мән беру керек. Бұның енді ар жағында айта берсеңіз несі көп. Ең бастысы біздің дәрігерге деген көмек дегесін, біздер жаңағы дәрігерге дейінгі көмекті бір-бірімізге көрсете білсек, аман-есен ауруханаға жетсек, соның өзі үлкен бір шаруа ғой. Дәрігерлердің қолында дейсіз ғой. Түсінікті. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған дәрігер-хирург Сақтаған Байышев атындағы Байыз жоғары медициналық колледжінің оқытушысы Есенғазы Нұрлан Ізденұлы. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзіңіз секілді білікті, білімді дәрігерлер көп болсын дейміз. Ендеше қымбатты көрермен, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Денсаулығыңыз сыр берсе, міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгініңіздер. Желі 103 бағдарламасы осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.